Ұлттық музей суретшілері алғаш рет танымал картинаның үлкейтілген көшірмесін жасады. Мамандар тәжірибе үшін австриялық суретші Питер Йохан Гейгердің ғұндардың алаңдармен шайқасы атты туындысын таңдап алған. Суретті салу үшін 5 ай уақыт кетті. Қас кескіндемелік туындының тұсаукесері «Ұлы дала елі әлемдік өнерде» атты жоба аясында өткізілді. Бұл идея мекеме директоры Дархан Мыңбайға тиесілі. Картина ұлттық музейдің орталық залдарының бірінде ілулі тұр. Оны кез келген адам барып тамашалай алады. Тарихына тоқталсақ, Питер Йоган 1850 жылы шығыс елдеріне сапарға аттанады. Сол кезде ол жергілікті халықтардың тұрмысы мен тарихын саралап, бірнеше туындыны дүниеге әкелген. Гундар Римский империяның жағын әскерлерімен соғысқанда, әшін қолдарында қыл арқанмен садақтар болған. Аландардың есінде қолдарында кәдімгі жақсы қару жарақ болғанда сол кезге лайықты. Дегенмен олар ұтылған, әлемде өзгеріс басталды да. Соны осы картинеде, графикада сол австриялық суретші жақсы көрсеткен.